Экспо аясында Астана төрінде өтетін концерттер шеруін енді Роза Рымбаеваның ән кеші жалғамақ. Бұл ауқымды шара биыл халық әртісінің 60 жасымен тұспа-тұс келіп отыр. Бүгінде қызу дайындыққа кіріскен Қуаныш қызы өз мерейтойында елді қандай ерекшеліктермен таңғалдырмақ. Менен шоу күтпеңдер, Роза дауысымен дараланады. Әңгіменің әлқисасын дәл осылай бастаған халық әртісі кезекті концертіне қызу әзірлік жүргізіп жатыр. Рымбаева бұл жолда қалыпты үрдістен жаңылмақ емес. Ән кеші әдеттегідей симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен 100% жанды дауыста өтпек. Қазіргі біздің дайындап атқан әніміз қазақтың халғаны Арманай. Бұл әнге әрине міндетті түрде балет қойылады, режиссерлік қойылымдар болады, содан кейін жаңа контент деген болады. Сондықтан солар үшін мен бұл әнді дауысын жазып, жаңағы жұмысқа беремін. Ойлап тұрсам ау дүние. Роза Рымбаева тымыдыға танымал болған мен бұл кешке шетел жұлдыздарын шақырмаған. Есесіне халық әртісімен бірге Мөлдір Әуелбекова, Бауыржан Исаев сынды отандық өнерпаздар дуэт орындайды. Сәлем саған туған ел. Бұл бір керемет әндердің бірі. Бұл ән Мөлдірдің айтқанда мәнеріне жақсы келеді. Ол ән таңдағанда да келетін әнді беруің керек. Бауыржан менен енді ұлы Абайдың жел үстінде жарғайын орындаймыз. Бұл әнді өзіңіз білесіз көбінесе. Классикалық әншілер орындайды. Концерттік бағдарламаға ел арасында кеңінен таралған 25-ке жуық ән топтастырылған. Оның ішінде ретро хиттермен қатар бұрын соңды орындалмаған тың тректердің де тұсауы кесілмек. Ал Роза Қуаныш қызының Астана төріндегі мерейтойлық концерті «Ән қанатым» деп аталады. Менің қанатым да ән, менің бақытым да ән, менің қуанышым да, менің жылайтын кездерімді барлығы әнмен шығады. Менің ойымның барлығы, өмірге деген көзқарасымның барлығы ән. Сондықтан әрине ең бірінші алға жетелейтін ол ән қанат қой. Сол ән қанатпенен ұшып, қалқып, осы өнерде жүріп келе жатырмын.